Ең үлкен жатын бөлмесі, осындай тамаша панорамный терезесімен аулаға қарап жататын үй егелерінің бөлмесі. Негізгі жатын бөлме, өзінің жеке өте үлкен гардеробный бар және де балконы бар. Мінекей, мына балконға осы бөлмеден де шығамыз и келесі бөлмеден де шығамыз. Мынау екінші жатын бөлмесі. Бұл да кең, жап жарық. Бұның да осындай керемет терезе, балкон, есік, гардероб. Сондай екі жатын бөлменің өзінің жеке гардероб және мына балконға шығатын екі жатын бөлмеден де есіктері бар. Осындай тамаша балкон. Ар жағында тағы бір екі детская комната бар. Ал мынау екінші этаждың жуынатын